Кентау экскаватор зауытының аумағында жаңбырлатып суару қондырғыларын құрастыратын кәсіп орын салынып жатыр. Зауыт ай сайын 50 қондырғы жасап шығарып, жылына 500-ін сатуға шығаруды жоспарлап отыр. Алайда жоспарды жүзеге асыруға аймақтағы газ мәселесі кедергі келтіріп тұрған көрінеді. Жылдың аяғына дейін жаңа роботизированный сварочный линия дейді, сондайларды алып кеп қоямыз. Одан кейін жаңа горячий цинкование, гальванизация бағанысын қойу жоспарымызда бар. Оған қазір экскаваторный заводқа газының турбасы келіп тұр, бірақ газ қосылмаған. Сол мәселені шешуге көмектессеңіз. Инвестициялық штаб отырысында өңірдегі кәсіптік жобаларды іске асыру барысында туындаған мәселелер көтерілді. Әр жобаға жеке тоқталып өткен облыс басшысы бизнес иелеріне барынша көмек көрсетілетінін, жер телімі және инфрақұрылым секілді мәселелер шешімін табатынын айтты. Сонымен қатар алда кәсіпкерлерге 5 жыл көлемінде төмен пайызбен несие берілетінін де тілге тиек етті. Сіздер өздеріңізді соқсаңыздар болады, өздеріңіз жобаларыңызбен. Немесе біздің жобаны алып сіздерге береміз, өздеріңіз соқсаңыздар болады, соны 5 жылдың төңірегінде сіздер жай-жай құтыла берсеңіздер болады. Айта кетейік, Сауран ауданында сүтті қайта өңдеу бойынша жаңа кәсіпорын іске қосылмақ. Зауыт жылына 4000 тоннаға жуық сүт өнімдерін шығарады деп жоспарланып отыр. Бүгінгі жиында осы мекеменді магистралды газ құбырына қосу мәселесі де қаралды. Өңір басшысы жауаптыларға көтерілген мәселелерді шешуді тапсырды.